Кассациялық сатыдағы сотты қайта реформалау көзделіп отыр. Кассациялық сатыдағы сотқа реформа қажет, бұл туралы мәжіліс депутаттары мен судьялар бас қосқан көшпелі отырыста айтылды. Мәжілістің заңнама және сот құқықтық реформа комитетінің төрағасы Снежана Имашева сот төрелігін халықаралық стандарттарға жақындатудың жаңа тәсілдерін әзірлеуді ұсынды. Ол бейтарап, әділ және тәуелсіз сот төрелігін көргісі келетін адамдар үшін жүйедегі өзгерістердің маңыздылығын атап өтті. Ал жоғарғы сот төрағасы Асланбек Мерғалиев заңда инвестордың қызметін әкімшілік шарт институты ұғымдарын нақтылау және жаппай кассациялық сатыны кезең-кезеңмен енгізу кезінде 3-4 сот сатысын қалыптастыру қажеттігіне назар аударды. Қазір 300-ден астам судьялық орын бос тұрғандықтан ішкі резервтер есебінен кассациялық соттарды құру көзделіп отыр. Реформаны 2025 жылы жүзеге асыру жоспарда. Кассацияға жүгінгенде ол жерде бір ортада судьялар болады, алдын ала қарайтын істі жіберуге бола ма? Әлде негіз жоқ па кассацияға? Осы деген көптеген азаматтарымызға енді кедергі болып тұр. Оған келіспей тұр, олардың айтуынша біздердің құқықтарымызды шектеп отырсыз дейді. Сондықтан осы екі саттың арасында кассацияға өтетін сатыны алып тастау мәселе. Ол деген үлкен ауқымды реформа, бірталай қаражат талап етеді.